Құрметті студенттер, қайырлы күн! Тамара Александровна Назарова атындағы патология-физиология кафедрасы, дәріс оқушы, медициналық ғылыми кандидаты, доцент Уразалина Найля Мұратханқызы. Біз сіздермен бүгін жүрек-қан тамыр жүйесін патофизиологиясына тоқтаймыз. Дәріс жоспары: бірінші, артериалды гипертензиялар; екінші, жүрек жеткіліксіздігі; үшінші, миокард ишемиясы. Бірінші сұрағы артериалды гипертензиялар. Қалыпты жағдайда сіздер білесіздер, қан қысымы 120-80 мм сынап бағанасы. Енді негізгі осы бұзылыстарын айтқанда тамырлардың меже қуатының екі түрге жіктеледі: біріншілік және екіншілік. Біріншілік өз кезегінде эссенциалды және гипертензиялық деп жіктеледі. Эссенциалды ол өз кезегінде үш түрге жіктеледі: бірінші, систолық гипертензия, гипоталамустың артқы ядрасын тітіркену; екінші, диастолық гипертензия, гипоталамустың ортаңғы ядрасын тітіркену; үшінші, гипертензияның аралас түрі, минуттық көлемнің және жалпы тамырлардың қарсыластықтың жоғарылауы; гипоталамустың вентромедиальды ядрасын тітіркену. Гипертензиялық ауру деген не? Ол тамыр тонусының жүйкелік реттеуінің біріншілік бұзылысы. Ол негізгі бейімдеуші жайттардың әсерімен байланысты және бұзушы жайттардың әсерінен көрінеді. Екіншілік немесе симптоматикалық әйгерімдік деп атайды. Ол өз кезегінде төрт топқа жіктеледі: бірінші, орталық текті немесе центрогенді, олардың ішінде жүйкелік, церебральды, қыртысты, контузионды, коммоционды; екінші, тежелудің рефлексогенді гипертензиясы; үшінші, эндокринді, ол енді натрий хлордың және кортикостероидтардың артық мөлшерінен; келесі, генитальді немесе климакс кезінде; үшінші, осы эндокриндік ол тиреотоксикоз; соңғы, бүйректік, оның негізгі түрлері ренопривті, бүйрек аурулары кезінде және бүйректердің немесе олардың тамырлардың басылуы. Енді негізгі осы гипертензиялық аурулардың патогенезіне тоқтайық. Ратнер және Эрина бойынша. Бірден бейімдеуші жайттар орын алу керек. Оған тұқым қуалау бейімдеуші әйелдерден ғана емес, жалпы жыныс бойынша еркектерде де кездеседі. Тамақтанудың бұзылуы, мидың ишемиясы, климакс, гипертиреоз, денсовальды аймақтың органикалық зақымдалуы және энцефалиттер, бүйрек аурулары, аллергиялар жатады. Шақырушы жайттарға: нервті психикалық күш түсу, бұлшықет аяғында эмоцияны жауап берілмеуі; келесі, эмоционалды стресс, төмпешік касты аймақтың жасты қалыптасу, енді 50 жастағы адамдардың диатезі жатады богомолец бойынша; гуморальды жайттардың артық болуы, оған катехоламиндер, адренокортикотропты гормон, вазопрессин, бүйрек үсті гормондар, метаболитті гуморальды жылжулар жатады. Бастаушы жайт әсер етеді. Бірден енді осы біз себеп-салдары қатынас ретінде көрейік. Одан кейін бас микроцитындағы ішкі тежелу үрдістердің босауы, тамырлық тонустық орталық реттеуінің бұзылуы мен жүйке жүйесінің бөлімінің симпатикалық тонусының жоғарылауы байқалады. Неврозбен қатар жүру мүмкін. Сонда ол енді бірінші ерте кезеңі деп аталады. Сол кезде вазопрессиннің, катехоламиннің, гипофиздің гормондарының қанға түсуі байқалады. Оның салдарынан не болады? Перифериялық тамырлардың жиырылуы және бүйрек ишемиясы. Ол келесі салдарын шақырады: бүйректің юкстагломерулярлы аппаратының белсенділену, ренин ангиотензин 1, ангиотензин 2-ге айналады, тамырлардың жайылмалы жиырылуын шақырады, альдостерон өнімінің жоғарылауы, натриондардың тежелуі, тамыр қабырғаларының ісінуі, катехоламиндерге сезімталдықтың жоғарылауы. Енді келесі ол салдары: бүйректік қан айналымының тұрақты емес төмендеуі байқалады. Салдарынан транзиторлы немесе лабильді гипертензия байқалады. Екінші, стабильді гипертензияның кеш кезеңі.
гипоксемин іш қағзалардың метаболикалық бұзылыстарының көрінісінде қан қысымының тұрақты көтерілуі байқалады. Үшінші, ағзалық өзгерістердің кезеңі тамырлардың атеросклерозды зақымдалуымен байланысты. Осымен келесі жүрек жеткіліксіздігі тақырыбына көшейік. Соған осы түсінік ретінде тоқтайық. Жүрек жеткіліксіздігі деген ол жүректің, ағзалар мен тіндердің қызмет атқару деңгейіне сәйкес қан мөлшеріне мұқтаждығын қамтамасыз ете алмайтын жағдайы. Сонда біз айтамыз миокардтың жиырылғыштық қабілетінің төмендеуі. Жүрек қызметінің жеткіліксіздігі негізгі себептері зорығудан болады, миокардтың біріншілік бүліністерінен, перикардтың бүліністерінен, жүрек ырғағының ауыр бұзылыстарын, біріккен бұзылыстардан. Келесі жіктелу өті бойынша жедел, қауырт және созылмалы. Патогенезі бойынша негізгі үш түрін ажыратады. Бірінші зорғылық, екінші миокардтық, үшінші аралас. Жүрек бөліктерінің басымырақ зақымдалуы бойынша орналасқан жеріне сай сол қарыншалық, он қарыншалық тұтас үшіншісі. Енді осы сол қарыншалық жүрек жеткіліксіздігінің негізгі белгілері. Кіші қан айналым шеңберінде қанның іркілеуі байқалады. Ол қанның түкіруін шақырады және өкпенің ісінуі дамуы байқалады. Гемосидринге толған макрофагтарды көруге болады, мен суретте жақсы көрінеді. Және кенеген өкпе қылтамырлары, мен суретте көруге болады. Келесі он қарыншалық жүрек жеткіліксіздігі. Өкпенің созылмалы аурулары, оған себепші болады өкпе капиллярларды қан қысымының жоғарылауы. Он қарыншалық жүрек жеткіліксіздігінің белгілері негізгі. Үлкен қан айналымдағы қанның іркілеуі, соның салдарынан осы аяқтардың ісінуі байқалады, іш жемені, ассыт, гепатомегалия, мойын тамырлардың толуы көруге болатынына суреттемін. Мойын тамырлардың толуы пульсация ретінде көрінеді, іш жемені. Және тромб құрылуына бейімділік байқалады. Жүрек жеткіліксіздігінің зорығу түрі. Ол миокардта жоғары жүктеме түсуінің нәтижесінде дамиды. Зорығудың түрлері екі негізгі себептері бар. Көлеммен зорығу және кедергімен зорығу. Көлеммен зорығу оған себепші гиперволемия болады. Негізгі аурулар эритремия немесе ауыр дене жұмысы кезінде жүрек қақпақшаларының жеткіліксіздігі жүрек қуыстарын диастал кезінде қанмен толуын жоғарылауына келтіреді. Сонда ол жүктем алды кезеңі деп аталады. Енді кедергімен қысыммен зорығу, жүрек тесіктерінің тарылуы, қол қанының тарылуы, қан айналымының үлкен және кіші шеңберіндегі артериялық гипертензиясы. Сол салдарынан систола кезінде жүректің қанның ағып шығуына кедергінің жоғарылауы, жүктеме соңы деп аталады. Енді мына көлеммен зорығу көруге болады, мына гиперволемия себепші дедік және эритремия кезінде жүрек қақпақшаларының жеткіліксіздігі, жүрек қуыстарын диастола кезінде қанмен толуын жоғарылауы. Және кедергімен сурет бойынша көруге болады. Жүрек тесіктерін тарылуы, қол қанын тарылуы, қан айналым үлкен және кіші шеңберіндегі қан қысымын жоғарылауы, соның нәтижесінде систола кезінде жүректің қанның ағып шығуына кедергінің жоғарылауы, жүктеме соңғы деп аталады. Енді келесі жүрекке түсетін жүктеме жоғарылағанда дамитын теңгерілу жолдары. Бірінші ол жүректік, екінші жүректіктен тыс деп бөлінеді. Жүректікке қайсы жатады? Жүректің жиырылу күшінің жоғарылауы жатады. Гетерометрлік тетік Франк-Старлинг заңы бойынша. Сол кезде диастол кезінде миокард талшықтары ұзарады, систоланы күшейтеді, шырғылық дилатация дамиды. Келесі гомеометрлік тетік миокард талшықтарының ұзындығы өзгермей шырғылының жоғарылауы байқалады. Келесі жүрек жиырылуының жиілеуі тахикардиядан көрінеді және миокард гипертрофиясы.
жүрөктөн тыс ул симпат адреналдык жүйөнүн белсенденүү. Жүрөк жеткиликсиздигинин миокардтык түрү немесе миокардиальды миокардтын алгашкы бөлүнүү эки түрдө байкалат: коронарлык жана коронарлык эмес. Негизги себептери тромбоз, коронарлык калса, тромбоз, эмболия, коронарлык артериялардын атеросклерозу. Енді коронарлық еместің сыртқы және ішкі физикалық, химиялық, биологиялық жайттары. Енді коронарлық осы түрін алсақ, көбінесе миокард ишемиясынан көрінеді. Енді коронарлық емес ол кардиомиоциттердің зақымдануы. Аяғында жалпы тұтас кардиомиоциттердің зақымдануынан көрінеді. Коронарлық жеткіліксіздік деген ол миокардтың өттегіге және зат алмасуға қажетті заттарға мұқтаждығы мен олардың коронарлық артериялармен жеткізілуінің арасындағы сәйкессіздік. Негізгі себептері коронарлық артерияларының толық немесе жартылай бітелуін туындататындар. Бірден ол атеросклероз, коронарлық артерияның кемерінің қан түйіршіктерінің агрегациясы және коронарлық тамырлардың жиырылуы. Неден болады? Бірден катехоламиндер көп өндірілсе, көп бөлінсе, простагландиндер F2-альфа деген, тромбоксан A2 деген. Миокардтың өттегіге және зат алмасуға қажетті заттарға мұқтаждығын жоғарылататындар. Енді оларды бірнеше топқа бөлуге болады. Бірінші, қан және миокардқа катехоламиндердің көбею, олардың әсерінен он хроно және инотроптық әсерге байланысты өттегі және зат алмаса қажетті заттардың жұмсалуы жоғарылайды. Энергия түзілуінің пайдалы әсерінің коэффициентін төмендеуі, майлық қышқылдардың асқын тотығуын жоғарылау, тотығу және фосфорланудың ашырауы байқалады. Келесі жүрек жұмысының айқын жоғарылау. Оған себепші ауыр дене жұмысы, ұзаққа созылған тахикардия, гиперволемия, айналымдағы қан көлемінің жоғарылауы. Коронарлық жеткіліксіздік ол бірден миокард ишемиясын шақырады. Соның нәтижесінде кардиомиоциттердің гипоксиялық бөлінуі. Мында көруге болады. Вақыт бойынша даму уақыты, мысалы, әрбір осы сәйкес келеді соған. Сол кезде қандай миокард ишемиясы ұзақтығы не қандай бөліністіктен көрінетін. Бірінші, кардиомиоциттердің бөлінуі қайтымды түрі жарты сағаттың арасында байқалады, 20-28 минуттың арасында. 40-60 минуттың ішінде көптеген жасушалар үшін қайтымсыз болуы мүмкін. Енді бір сағаттан артық болса, жасушалардың барлығына дейін қайтымсыз болады. Клиникалық түрлері сол кезде бірінші ол қайтымды стенокардия деп аталады. 40-60 минутта болса, онда инфарктальды жағдайға келтіреді. Және бір сағаттан асып кетсе, онда миокард инфарктісі байқалады. Сонымен біз сіздермен біздің осы бүгінгі тақырыбымыз бойынша сұрақтарды талдап шықтық. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар, сау болыңыздар.